жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шымкент зиялылары ғасырдан жеткен жеті құт атауы мен елбасы мақаласын талқылады. Көне заманнан күні бүгінге дейінгі ұлттық құндылықтарымызды дәріптеуде келелі істер атқарылуы тиіс. Жиын аясында осы мәселелер сөз болып, Қазақстан педагогика академиясының ғылыми қауымдастығының 5 мүшесіне профессор атағы берілді. Жиында елбасы мақаласында жасалуы тиіс міндеттер мен тапсырмалар қаралып, ұлтымыздың жәдігерлерін қоғамға насихаттау жайы талқыланды. Дөңгелек үстелге зиялы қауым өкілдері, профессорлар, білім беретін мекемелердің басшылары, 357-де 48 әскери бөлім сарбаздары қатысты. Енді бұл отырыстың мақсаты, бұл жиынды екі бөлімнен қойып отырмыз. Бірінші бөлім мына ұлы даланың жеті қырын, ғасырдан жеткен жеті құт болып отыр ғой. Осы мәселелер жөнінде ой бөлісіп, бөлімімміз мына осы Қазақстан педагогикалық академиясы менен мына Пушкин атындағы әмбебап кітапханамен бірлесе өткізіп отырмыз ғой. Екінші бөлімімізде осы академияның ғылыми қауымдастығының мүшелерінің 5 адамға профессор атағын береміз. Қазіргі таңда аталмыш академияда 30-дан астам профессор және 7 академик, жалпы 1000-нан астам мүше бар. Төлтебай Жарқынбектің айтуынша, елбасы мақаласы 7-40-6 бағыт бойынша жүзеге асырылу керек. Мәселен, архив 2025 бағдарламасы жәдігерлерімізді ғылыми айналымға айналдыру үшін алдымен зерттеп, әлем тілдеріне аударып, цифрлық бағытқа көшіру қажет. Гүлдана Бекбаева, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.